Мен ес білгелі Ұлжан апаны әлі күнге Ұлжан тәте дейміз. Бізде әйел адамды тәте, ер адамды аға дейді. Бүгінде 80-нің сеңгіріне шыққан қарт кісі, яғни кемпір болса да, әлі күнге біз тәте деп атаймыз. Ол кісі біздің үйге жиі келетін. Жас күнімізде оның әңгімелерін естігенде түнімен бойымызды үрей билеп шығатын. Ал мен естігендерімді кешкісін достарыма майын тамыза айтып беретінмін де, түннің бір уағы болғанда одан әрі балалардың әрқайсысы өз үйлеріне қайтуға қорқып, бір-бірімізді кезек-кезек шығарып салатын кездер де жиі кездесетін. Ал ертесіне кімнің қалай қорыққандығын еске алып, мәз болып күлетінбіз. Ол қандай қорқынышты әңгімелер дейсіз бе? Есімде қалғанын барынша түсінікті етіп айтып беруге тырысайын. Ол кісі үрейлі әңгімелерін көбіне кешқұрым айтатын. Үйдегі ересектермен тамақтанып болған соң, жүзін құбылтып, салмақты түрге еніп, ақырын дауыспен әңгімесін бастайтын. Мен ол кезде небәрі 4-5 жастамын деп алғашқы әңгімесін бастады Ұлжан тәте. Атам екеуміз ара қашықтығы 40 шақырымды құрайтын ауыл арасына жаяу жол тарттық. Ол кезде қазіргідей ағылып жатқан көлік жоқ. Екі ауылдың арасына тіпті қалаға да адамдар аттылысы атпен, түйемен, трактормен баратын еді. Екі ортада бірнеше таулар болатын. Бір күні мен атамның артына мінгесіп, кештеу шықтық. Түн ортасы таяғанда қырдың баурайындағы бір бұлақтың басына келіп түнемек болдық. Сылдырап аққан бұлақтан аспандағы ай жарқырап көрінеді. Аз кем жүрек жалға болған соң, атам менің басыма аттың ерін жастандырып, өзі сырт киімін басына қойып ұйқыға кетті. Ал мен аспандағы жұлдызға қарап, қиялға беріліп жатырмын. Мұнда жұлдыздар тіптен анық, жақын тұстан көрінеді екен деп, Ұлжан тәтеміз әңгімесін одан әрі жалғастырды. Бір уақытта жанымыздағы бұлақ суы шалп еткендей болды. Бір қырындап аунап түскенмен еріксіз басымды сонда бұрдым. Дәл сол уақытта бұлақ суы сақиналана шалпылдай бастады. Бейне бір үлкен балық суға түсіп кеткен бе дерсің. Сөйткенімше болған жоқ, мойыны түйенің мойны секілді, тіпті одан да жіңішке, шамамен 1,5 метрге жуық мойын мен бас қылтиып көрінді. Тіпті мен айдың жарығынан әлгі құбыжықтың жарқыраған көзінде байқап қалдым. Ботаның көзі секілді екен. Ал одан әрі судан денесі де көріне бастады. Құдайым-ау, мынау ертегілерде айтылатын айдаһар ма, немене деп ойлап үлгердім. Мынадай алып құбыжық шағын ғана бұлаққа қалай сыйған? Жоқ әлде бұлақ түбінде ұясы бар ма деген ойлар бала болсам да миымда қалыпты. Атамды оятуға шама жоқ. Тілім байланып қалған. Мен тек дір-дір етіп қарап жатқаннан басқаға шамам келер емес. Аздаған қанаты да бар секілді ме, аздап сілкінгендей болды да суға қайта кіріп көзден ғайып болды. Мен сонда ғана атамды ояттым. Ол кісі маған еш сенбестен, бастырылып қалғансың ғой, ештеңе етпейді, таңды атуға шақ қалыпты деп, екі тастың ортасына шырпа келіп от жағып, жауынгер бачогына шай қоюға кірісті деп әңгімесін аяқтады Ұлжан тәте. Достар, әңгіме ұнаса лайк басып тіркелуді ұмытпайық. Бұл әңгімен айтқан кісі әлі күнге көзі тірі, және одан әрі Ұлжан апаның айтқан қорқынышты әңгімелерін тағы да назарларыңызға ұсынатын боламын. Неге каналы сіздермен бірге.